армысыздар көрермен ауғанстанды әдепкі қалпына келтіруге өзге елдердің қатарында Қазастанда қолдан келгенше салысуда үсті үстіне гуманитарлық көмек жолдап та жатыр ауғанстанмен қатынасты жақсартуға төңіректегі елдердің бәрі де мүдделі сауда экономикалық қана емес геосаяси мүдде де бар әрекетті кейінге ысырмай Қазастан делегациясы да ауғанстан үкіметінің мүшелерімен қол алысуға қабылға аттанды еліміздің сауда экономикалық миссиясының делегациясын Қазастан республикасы сауда және интеграция министрі бақыт Султанов бастап барды жұмыс сапарына министрмен бірге оның қол астындағы қызметкерлер және экспортты ілгерілету жөндегі оператор казтрейд компаниясының өкілдері де ілесті олардан бөлек бірқатар экспорттаушы компанияларымыздың адамдары да бар қазақстандықтардың кабулға сапары әпдегеннен ақ жемісті нәтижелерге ұласты кездесулер ойдағыдай өтті Келіс сөздер ауғанстанның премьер министрі сыртқы істер сауда және өнеркәсіп министрлері лауазымдарындағы адамдарының деңгейінде өтті делегациямыз құр қол бармай гуманитарлық көмек тарту етті қазақстан президентінің тапсырмасымен көмек ретінде 5 тонна ұн бөлінді делегацияның өзі бір жарым тонна дәрі дәрмек ала барды одан бөлек қазақстаннан 155 тонна шамасындағы немесе 1,9 миллион доллардың азық түлігімен дәрі дәрмегі салынған жүк жолда бара жатыр қазақстанның біріккен ұлттар ұйымының ауғанстандағы гуманитарлық дағдарысты еңсеру жөніндегі шараларға белсенді қатысып отырғаны ауғанстан билігіне жеткізілді бұл мақсатта дүниежүзілік азық түлік бағдарламасы жиырма мың тонна қазақстандық ұнды сатып алған біздің делегациямыз екі жақты сауда сатықтың бұрыннан қалыптасқан көлемінде тауарлар тізбесінде сақтап осыны ары қарай жалғастыруға және ұлғайтуға мүдделі екенін ашық айтты себебі қазақстан ауғанстанға ұн мен астықты жеткізуші басты мемлекет қазақстандық ұн экспортының жартысынан астамы және астық экспортының 10 пайыздан астамы тек ауған нарығына бағытталып келген ал бейіл ауғанстандағы төнкерістің салдарынан екі арадағы тауар айналымы едәуір төмендеген жылдың басынан бері ол небәрі 345 бүтін оннан 9 миллион долларды құрады ол жаққа бізден жеткізілетін экспорт 28 бүтін оннан бір пайызға қолдыраған. Тауар айналымы 2020 шылы 622,6 миллион долларын құраған болатын. Бұл қазіргіден 54,9 пайызға артық біздің еліміздің әрекеті тауар айналымын арттыру сол мақсатта ауғанстанға экспорттау үшін 360 миллион доллардың 45 түрлі тауары белгіленген олар тамақ мұнай химия химия металлургия жеңіл өнеркәсіп машина жасау ағаш өңдеу сынды салалардың өнімдері экспортымыздың әлеуетін осы тауарлармен ұлғайту туралы бастамамызға ауғанстан үкіметі қолдау танытты ал ауғанстаннан біздің елімізге көкөніс пен жеміс тасымалдануы мүмкін кездесулердің барысында қазақ ауған бизнес форумы өтті оған қазақстаннан 16 алты өнім өндіруші компания қатысты ал кездесулер бизнес форумның нәтижесінде ауғанстанға макарон өнімдерін он және басқа да азық түліктерді жеткізу бойынша меморандумдарға қол қойылды өз кезегінде тәліптердің үкіметі қазақстанмен сауда палатасын құруға және екі арасында әуе дәлізін ашуға ынта білдірді оларда сауда сатықты ұлғайтқысы келетін және ауғанстаннан Қазастан банктерінің филиалдарын ашуды қалайтындарын жеткізді әрине осының бәрі ойдағыдай іске асып жататын болса қанеки егер ауғанстанның жаңа үкіметі әлеммен тіл табысса жағдай жылдам жақсаратыны рас ал бізге де нарық ретінде сауда экономикалық қарым қатынасқа қабілетті қаржысы жеткілікті елдер керек ауғанстан бірінші кезекте ұнымызды тасымалдайтын аумақ ол елде тыныштық орнаса бізбен арадағы сауда саттықта, импорт экспортта жақсы жолға қойылып кететін болса керек өйткені бізбен алыс берісті тоқтатпауға бірінші кезекте тәліптердің өздері мүдделі